іштен шыққан жау жаман дейміз қазақта. Умар ибн Хаттаб, Алла ол кісіден разы болсын, былай жеткізеді, осы тұста құрметті момындар, іштен шыққан жау жаман деген нені айтып жатырмыз? Мұсылманбыз, жамағатпыз, Құдайға шүкір намаз оқып жүрміз. Бірақ кейін білместіктен адасып бір-бірімізді кінәлай бастаймыз. Кінәнің шегі сондай шектен шығып кеткені соншалықты, Алла сақтасын, бір-бірімізге кәпір дей бастаймыз. Әрине көп жамағат таңғаларлық, Құдай сақтасын, бұлай ешкім айтпайды ғой. Бұны кім айтып жүр деген сияқты жамағатымыз бар әрине арамызда. Бірақ дегенмен айтып жүргендер де бар. Сырттай естіп жатамыз. Алла одан сақтасын, құрметті момындар. Ертең біреудің алдаған уағызына еріп байқамай, олардың келтірген бір өздерінің қайғақ сымақты дәлелдеріне алданып қалмайық. Ой, олар анау ғой, мынау ғой, көрмей тұрып, білмей тұрып, біреудің айтқан сөзіне сеніп, біреудің сыртынан біреуді күпірлікке шығармайық, құрметті ағайын.